Karagöz Askarova oblıstık Sadagatu Sport Mektebinin tülegi, ұлттық құраманын мүшесі, Sadagatu'dan еліміздің спорт шебері. Айта берсек жетістігі көп, жас болса да бағындырар белестері әлі алда екеніне сенеді. Жақында мамыр айының соңында әлем кубогы сарапқа салынады. Ал маусым айының басында жасөспірімдер арасында әлем чемпионаты өтеді. Ол Америкада болады. Соған дайындық жұмыстары жүріп жатыр. Біз жақында ғана Талдықорғаннан келдік. Ол жерде халықаралық турнир өтті. Өзге жарыстарға қарағанда осы Талдықорғандағы нәтижеміз жоғары болды. Там был международный турнир, и там были мы места заняли хорошие. Бұл спорт бізге алыс емес. Қазақтың қанына гольф пен теннистен гөрі Sadagatu өнері әлдеқайда жақын. Құралайда көзден атқан нағыз мергендік өнер қазақ даласында қашан да жоғары бағаланған. Тарихына келсек, археологиялық қазба жұмыстары Sadagatu'da спорттың ежелгі түрі екендігін дәлелдеді. Адамзат дамуының басталуында садақ негізгі аңшылық қару болды. Ату құралы ретінде қолданылатын қазіргі садақтардың екі түрі бар: классикалық және блоктық садақ. Ерман Мұсабеков Sadagatu'dan халықаралық дәрежедегі спорт шебері. Бүгінде Шымкент қаласында осы спорт түрінен жаттықтырушы қызметін атқарады. Спортта бар білгенін шәкірттеріне үйретеді. Оның тәрбиелеген садақшылары бүгінде еліміздің намысын түрлі жарыстарда қорғап жүр. Қазіргі садақтардың өзі бастан аяғына дейін бұлар өте өзгеше ғой. Нелері қалмаса, иықтармен жаңағы рукоят дейді ғой, көз қалмаса. А так айырмашылық көп. Бүгінде Sadagatu'мен айналысатын әлемде 140 мемлекет бар. Бүкіл ел өз спортшыларының деңгейімен мақтанады. Десек те, оңтүстік Корея мемлекетінде Sadagatu'да мектеп жастан бастасақ, мүмкін олимпиада чемпиондары көп болар ма еді.